Әл-Фараби есімі орта ғасырлардағы арай философиясының қалыптасуымен және дамуымен байланысты. Қазақ даласының ұлы Аристотельдің ізбасары, өз замандарында ойшылы және ғұлама ғалым Әл-Фараби Отырар қаласында дүниеге келген. Бұл жерде ұлы Жібек жолының екі бағыты қалыптасты. Олар Еуропаға жол алды. Бұл жерде шамамен 10-шы ғасырдың 70-ші жылдарында Әл-Фараби дүниеге келген. Тарихшылар болашақ ғалымның көне түрі отбасында дүниеге келді деген тұжырымға келді. Әл-Фарабидің толық есімі Әбу Насыр Мұхаммед ибн Мұхаммед ибн Тархан ибн Узлак Әл-Фараби әл. Білуге құштар және Әл-Фараби мүмкіндігінше көп білуге тырыстым. Оны бәрі қызықтырды. Астрономия мен медицина туралы трактаттар, ұлы философтардың теориялары, психология мен педагогика негіздері, логика, құқық және музыка. Ең көне кітаптарының жинағының құрылуы, Отырар кітапханасының пайда болуы, оның есімімен байланысты болуы ғажап емес. Ғалымның білім теориясының дамуына қосқан орасан зор үлесін оның 20-шы ғасырдағы отандастары бағалады. 2-ші мыңжылдықтың соңында Қазақ ұлттық университетіне оның аты берілді.